Баршаңызға сәлем, сіздермен Әсел. Бүгін біз шарлотка бәлішін жасаймыз. Өте тез дайындалатын әрі жеңіл рецептпен жасалады. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін, сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдымен алманы өзегінен тазалап аламыз. Менде орташа алма болғандықтан 5 алма алдым. Егер сіздерде үлкені болса, 3 алма да жетеді. Ыдысқа жұмыртқаларды салып, миксер арқылы көпіргенше қозғаймыз. Миксермен жұмыртқа араластырған кезде жай жылдамдықпен араластырамыз. Үстіне құмшекердің барлығын бір мезетте саламыз. Осы уақытта миксер жылдамдығын жайдан жоғарыға қарай жайлап көтереміз. Ерітілген сары май мен сүзбелі ірімшікті қосып миксермен жақсылап араластырамыз. Он мен қопсытқышты електен өткізіп, оларды да араластырамыз. Бірінші қозғап аламыз миксермен, себебі ұнымыз шашырап кетуі мүмкін. Дайын болған массаны екіге бөліп құямыз. Бір бөлігін құйған соң бетіне алманы тізбектеп қойып шығамыз. Солай тағы бір қабат істеп шығамыз. Алманың қою тәсілін әрқайсысы өз қалауынша жасаса болады. Бәлішті 170 градуста 35 минутта пісіріп аламыз. Біздің алма қосылған бәлішіміз дайын. Үстін қант пудрасын себу арқылы әсемдедім. Өте оңай жасалатын рецепт. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Сондықтан жасап көруге сіздерге кеңес беремін. Өте жұп-жұмсақ, нәп-нәзік, ауызда ериді. Қолдау көрсетіп, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, комментарий жазыңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Сау болыңыздар.